Денсаулық сақтау министрлігі елдегі барлық дәріханалардан евростандартқа көшуді талап етіп жатыр. Бұл талап кәсіп иелеріне 2018 жылы айтылып, жаңа жылдың бірінші айынан күшіне енуі тиіс болған. Алайда уақыт жақындағанда кәсіпкерлер наразылық көрсетуде. Айтуларынша, евростандарттың талабы көп, сәйкесінше шығыны да шаш етектен дейді. Қазір елімізде көтерме бағамен дәрі келетін екі үлкен алыпсаттар бар. Біз оларға ілесе алмаймыз. Олардың бағасы да арзан. Инфляция, геосаяси жағдай әсер етіп, кәсіпті жүргізу қиын боп барады. Мысалы, былтыр Алматы облысында 100-ге тарта кішкентай дәріханалар жабылып қалды. Енді мына евростандарттың сұрауы тіпті қиын. Евростандарт бойынша дәріхана аумағы 30 шаршы метрден кем болмауы керек екен. Ал дәрілер екі түрлі мұздатқышта сақталуы тиіс. Әрі ем алатын жеке бөлме мүгедектер үшін пандустарда болуы талап етіледі. Дәріханашы ауырып ем іздеп келген адамға тек дәрігердің тағайындауымен дәрі сатуға жет. Ал бізде соңғы уақытта ақшаға қызығып, сұрағанды бере берген дәріханашылар көбейген. Заңсыз сатылған препараттардың ішінде психотроптылары да бар. Айыппұл арқалағандары қаншама. Бұл лицензиядан өтудің жаңа форматы, қорқудың қажеті жоқ дейді министрлік өкілі. 4 жыл бұрын ескертілсе де еліміздегі 10 мың дәріхананың 500-і ғана жаңа стандарттан өтіп үлгеріпті. Сондықтан министрлік уақытты тағы созу мәселесін қарастыруы да мүмкін. 21 жылы 84 миллионнан асам айыппұл салынған. Оның ішінде айтып кететін болсақ, жаңағы дәрілік заттарды дұрыс сақтамауы, дәрілік заттардың рецептпен босатылатын дәрілік заттардың рецептсіз босатылуы, жаңағы фармацевтикалық қызметтер емес басқа да мамандар жұмыс атқаруы. Сонымен қатар қазір бәртеріңіз естеріңіз білесіз, аптечный наркомания деп жатамыз ғой. Соның ішінде нашақорлықтарға жаңағы керекті дәрілік заттарды рецептпен берілетін тек сондай рецептсіз жіберіп, жұмыс дұрыс атқармай жатқан бойынша.